сәлеметсіздер ма? Маған сұрақ келді, приложение отвечает деп, Android-қа келе береді деп. Ол үшін біз мына Google компаниясынан қарап отырмын. Жалпы ол дейтін приложениеға байланысты, иә, сіздің ол приложение сіздің телефоныңызға әзірше дұрыс етілмеген, жаңартылмаған, сіздің Android версияңызға дұрыс бармай тұр. Ол енді бір Play консольға кіріп, не ошибка екенін көруге болады. Әр ондай приложениені Google Unaware ошибка дейді, я закрыть немесе подождите деген ошибка шықса. Міне достар, Google компаниясы өзде мысал ретінде айтып тұр, өзінің программаның өзі стабильности болмайды, немесе Android пен не совместиме, Android қа бармайды, телефоныңыздың кішкене ана несі бар, ана баяғы телефон болса, я ол программа жаңартылған телефондар ашып, бірақ сіз скачать етіп алсаңыз соған да мүмкіндік, және бір вирус бар мүмкін. Бұл енді өте не, сондықтан оған мән бермейміз. Google компания осылай айтып тұр, я бір мысал ретінде. Бұл ары қарай уже программистерге, я ана программа жүктер алдында оны тексеріп алыңыздар деп тұр. Мына Bundle деген неде соны тексеріп алыңыздар, барлығын қарап алыңыздар деп тұр. Әрине бұл мына екінші принцип тестирования деген, ол программистерге, яғни программаның иелеріне арналған. Егер бір программалар, егер сіздерде не болып тұрса, сол ошибка не отвечает деп тұрса, ол программаны сіз өшіріп телефонды өшіріп қайтып қосып, содан қайтып жүктеп алыңыз. Ол ошибка ең бірінші мысал ретінде способын айтып отырмын. Екінші, Clean Master-ды уақытша жаза тұрыңыздар. Ол мусор тазалайды. Бана проблема кетпесе, ол мусор тазалайтын программаны жүктеп алыңыздар. Clean Master, содан кейін оны қазір ашамыз. Мусор деп очистка жасаймыз. Сосын телефонды өшіріп қайтадан қосамыз. Ең соңғы ол обновление жасау керек. Я, мысалы білесі, Android 5.0, 6.0 деп шыға береді. Сіздердікі ескіріп қалса, мына обновлениеге кіресіздер, по деген. Одан кейін басамыз, загрузка обновления вручную деген бар. Сосын тексереді, ол бірінші тексереді сіздер, сосын загрузить басамыз, айтпақшы телефон зарядкасы 60-тан жоғары болу керек. Осылар көмек беру керек деп ойлаймын. Сосын ең соңғы өзім қосып жіберейін, приложение кіріп жоғары жағын үш нүктеге басасыз, үш нүктеге, сосын сбросить деген бар. Сброс басасыздар. Ол бәрі орнында қалады, ол память анау мынау бар. Ол тек қана программалар просто настройкасы қалпына келеді, сосын өшіріп қайтадан қосасыз. Біліп жүремге жазыламыз. Осы видеоға лайк.